Негізді баяндамада айтылған мәселелерді мен толығымен қолдаймын біздің министрлік і партиясының ә, платформасының жиырма жеті тармағы бойынша жауапты орындаушы болып табылады бұл бағыттағы жұмыстар толығымен орындалып жатыр ал кейбір позициялар артығымен ә, жүзегі жүзеге асуда деп айтуға болады мектепке дейінгі білім бойынша біз жоспарды мерзіммен бұрын орындап жатырмыз і қазірдің өзінде балаларды қамту жетпіс бір де бес пайызға құрайды бұл көрсеткіш мемлекеттің қаржысынан қаржы есебінен ғана емес сонымен қатар жекеменшік капиталды тарту арқылы қол жеткізілуде енді партия төрағасы нұрсұлтан әбішұлы назарбаев 2020 жылға дейін балабақшамен жүз пайызды қамту деген тапсырма берді осы бағытта біз жұмыс істеп жатырмыз орта білім жүйесінде кембридж бағдарламасы бойынша мұғалімдер біліктілігін арттырудың жаңа жүйесі құрылды қазірдің өзінде сегіз мың мұғалім біліктілігін арттыруды арттыруда олардың жалақысына айтарлықтай қосымша ақша қосылды 2015 жылға дейін жүз жиырма педагог біліктілігін арттыруды арттыратын болады назарбаев зияткерлік мектептері де іске қосылуда олардың тәжірибесін қазақстанның барлық мектептеріне тарататын боламыз қазір енді 11 назарбаев зияткерлік мектебі жұмыс істеп жатыр қазіргі уақытта кең жолақты интернетке мектептердің 50 пайызы қосылған иленинг жобасын дамыту жұмыстары жалғасуда бүгінгі күндедейін дейін аталған жобаға 581 білім беру ұйымы қосылған техникалық және кәсіптік білім беру саласында басқарудың жаңа жүйесі жасалды Дуалды оқыту жүйесінде ә, жүйесі әзірленуде жұмыс берушілер кеңінен бізге жұмысқа тартылуда кәсіптік стандарттар толығымен әзірленіп жатыр біліктілік растау орталықтары облыстарда да құрылып жатыр жоғарғы білім саласы бойынша ауқымды жұмыстар тағы жасалып жатыр Көз беде, бе, беделді рейтингі біздің сегіз жоғары оқу орны сосы рейтингіға кірді базалық 18 жоғары оқу орнында және инновациялық бағыттағы университеттерде назарбаев университетінің тәжірибесін тарату жұмыстары толығымен жүргізіліп жатыр қазір мемлекеттік білім беру жинақтау жүйесі туралы заң қабылданды ол биылдан бастап толығынан практикаға енгізілетін болды заңды қабылдау кезінде осы жерде айтып кету керек нұр -Отан партиясының депутаттары бізге үлкен көмектерін көрсетті ғылым саласында қаржыландыру барынша өсті екесе есе өсті деп айтуымызға болады кадрлық қамтамасыз етуде үлкен өзгерістер болып жатыр қазір ғылым саласында ғылымға жастар бет бұра бастады ғылым туралы заң толығымен іске аса бастады жастар саясаты басқарудың жаңа жүйесіне жаңа жүйесіне көшті оны өткен біздің үкіметтің отырысында мен толығымен баяндағанмн оны айтпай ақ қояйын ал енді мынау нұр отан партиясының халықтық платформасын іске асыру біздің министрліктің үдемі назарында үндемі бақылауында деп айтуымызға болады үлкен рахмет